Бәрне сәлем, режиссер Ахан Сатаев боксер фильмін 800 миллион теңгеге түсіріпті. Сол фильмнің трейлерінен үзінді көріп алсақ. Не бывает побед без поражений. Главное, внутри не сдаваться. Ол еңбек көр жігіт. Он башен. Не дерись, боксируй! Тренируется. Он пример для молодежи. Киноны бюджет қаржыландырған екен, желде мемлекет есебінен түсірілген фильмдер неге прокатта ақша жинай алмай қалады деген талқылау басталып кеткен сияқты. Мысалы, Мұрат Әбенов, кино түсірген мемлекетте миллиардтаған ақша бөлінеді, бірақ халық бәрібір Ирина Хайратовнаның фильмін көреді депті. Нұрбақыт Бейсенұлы, қазақ фильмді бюджеттен қаржыландыруды қою керек. Жалпы өнер саласына мемлекет ақша беруді доғарғаны жөн. Олар нарықта еркін жүзіп үйренген абзал ғой деп жазады. Жәнібек Әлікен, осы фильмді кинотеатрдан көрдім, 800 миллион теңгеге түсірілген фильмді қараймыз деп келген адам қарасын байқамадым деп отыр. Бақытжан Мұхамедиұлы, мемлекеттің ақшасында есеп жоқ екеніне көзім жетті. Халықтың салығы неге ешкім көрмейтін киноларға жұмсала береді осы деген сұрақ қойыпты. Самат Құсайынов, бюджет есебіне шыққан ақшаның әр тиынын тексеріп, артығы болса қайтару қажет, әйтпесе жемқорлардың қараны ашылып барады деп айтады. Әли Ахметова, боксер фильмі неге Серік Сәпиев туралы түсірілген? Бекзат Сатархан жайлы болса бір жөн еді деп жазады. Міне Әлішер Жәдігеров те боксер фильмі халықтың патриоттық сезімін оятудың орнына сөндіріп алды деп шорт кесіпті. Сонымен менде бары осы. Азаттықтан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше.